Сайлау ашық әрі әділ өтті. Елімізде өткен саяси науқанға қатысты халықаралық байқаушылар осындай пікір білдірді. Сондай-ақ сарапшылар тұрғындардың сайлау жайында толық ақпарат алғанын айтып, азаматтардың белсенділігіне таңданысын жасырмады. Мен Қазақстанға келгеніме өте қуаныштымын. Байқаушы ретінде сайлауға қатысып, 4 сайлау учаскесінде болдым. Сондай-ақ Назарбаев университетіне де бардым. Болашақта екі ел студенттерінің өзара тәжірибе алмасқанын қалаймын. Тымыды байқаушылар миссиясы қатарында 9 елден 301 өкіл бар. Біздің делегация Қазақстанға 26 ақпанда келді. Байқаушылар барлық аймақтағы сайлау учаскелерінде болды. Нақтырақ айтсақ, 2875 сайлау бөлімшесінде өз міндеттерін атқарды. Қорытындылай келе, Қазақстанда өткен саяси науқан ел конституциясына сай ашық әрі әділ өтті деп баға беремін. Қазақстандағы сайлау Қазақстан Республикасы Конституциясына сәйкес ашық және әділ заңға сай өтті. Миссия өкілдері бірнеше сайлау бөлімшесінде болды. Ешқандай заң бұзушылық байқалмады.